Отрарлық шаруалар жер асты ыстық суын кәдеге жаратуда. Бұл тиімді экологиялық жағынан таза, әрі артық шығынды қажет етпейді. Тақырыпты табиғат сыйын үнемде пайдаланып жатқан дихандармен жүздесіп қайтқан тілшіміз сабақтайды. Бауыржан қыс бойғы еңбегінің алғашқы жемісін өз қолымен жинап жатыр. Бұйыртса гектарына 2 тоннадан өнім алмақ. Жер асты ыстық суымен қатар шіріген көңнен жасалған тыңайтқышқа піскен қияр мен қызанақ дәмді әрі тасымалға шыдамды келеді дейді дихандар. Шорлы жер ғой, тұзды жер. Но диоты бар да, судың. Екеуі саппай дене түседі. Судың өнімі жақсы болады. Мысалы, мына малдың көңі болған сәйкес келеді де. Ол сыра свежий нәрсені күйдіріп өлтіріп қояды. Одан бірінен күшті болғаннан кейін. Бізде ескі тұрады да, 7 жыл, 11 жыл тұрғанда келіп салынуға болады да. Жылжайдың айналасы қанқышпен өрілген, онсыз желден қорғайды. Жылыту жүйесі ыстық суға қосылған. Термалды су іштегі ауа райын қысы жазы бір қалыпта ұстап тұрады. Көмір жақпайды, артық шығын жоқ. Жер астынан өздігімен мына сияқты атқылап шығып жатқан ыстық су жылыжайда небәрі 100 метр қашықтықта орналасқан. Тіпті қыстың күндері қақаған аязда да мұның жылылығы 72 градустан төмендемейді екен. Дихандар осы сияқты құрамда йоды басым суда пісіп жетілген мына сияқты көкөніс басқа жеміс жидекпен салыстырғанда әлдеқайда дәмдірек болады деп отыр. Бет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2 гектар жерге қызанақ пен қияр егіпті. Алғашқы өнімдерін көрші Ресей мен Астана және Алматы қалаларына жөнелтіп жатыр. Берекелістің жемісін көріп отырған диқандар кешен көлемін 5 гектарға дейін жеткізбек. Жылжаймен айналысатын шаруаларға мемлекет тарапынан берілетін жеңілдік пен субсидия көлемі де жыл санап артып келеді. 1 гектар жылжайға 1 миллион 800 мың теңгеден субсидия, үкімет тарапынан субсидия беріледі. Бір жылда екі рет егетін болса, өнім жинап екі рет егетін болса, онда жылына екі рет беруге мүмкіндік бар. Шәуілдір ауылының маңында жер астынан шығып жатқан дәл осында термалды 9 ұңғыма бар екен. Қазір соның 4-і пайдаланылуда. Аудан орталығындағы тұрғын үйлер мен әлеуметтік және коммерциялық кешендер жер асты термалды ыстық сумен жылытылады. Жергілікті әкімдіктегілер тағы осындай 4 ұңғыманы кәдеге жаратып, аудандағы жеке үйлерге де жылу беру жолдарын қарастырып жатыр. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, оңтүстік Қазақстан облысынан.